Жамбыл облысында жолдарда қауіпсіздік шаралары күшейтілді. Әсіресе жолаушыларға қызмет көрсету сапасы мен тасымалдау қатаң бақылауда. Қазір автовокзалдар мен автостанцияларды стандарттарға сәйкестендіру шаралары жүріп жатыр. Төңірегіндегі жабайы тұрақтар жойылып, заңсыз тасымалдаушылардан арылуда. Сапарға шыққан жолаушылар мен өңірдегі тілшіміз Совет Әлдебай сұхбаттасты. Бауыржан Мұратов Алматыға жиі қатынайды. Аптасына бір рет алып мегаполиске ат басын бұратын кәсіпкер жол қауіпсіздігіне қатты мән береді. Сондықтан жолшыбай көліктерге мініп кетуден сақтанады. Өйткені жолда жиі болатын қайғылы оқиғалардан құлағдар. Өзінің де техника бұзылып жолда қалған кездері аз емес. Техника медицина жағынан бәрінен өтеді. Сенімді. Халықтың бәрі осы өшерден мінеді, сырттан жолдан ұстап кетпейді. Сыртта Алла сақтасын, білмейміз қандай жағдай болатын оны. Ол жер сеніміз заңды түрде чекпен мінеміз, кетеміз. Мына орталық автобекеттен тәулігіне мыңға жуық адам алыс жақын жолға шығады. Жол мұраты жету десек, ол жолаушылардың діттеген жеріне жету үшін осындай қоғамдық көліктер техникалық тексерістен өтеді. Ал жүргізушілер болса, арнайы медициналық қадағалаудан өтуге міндетті. Қоғамдық көлікті басқаруды сеніп тапсыратын мамандар мұндай тексерістен кейін ғана жол құжатқа ие болады. Денсаулығынан кінәрат, қанынан зиянды зат табылған жағдайда жолға шығуға құқы жоқ. Ал тоғыз жолдың торабына күндісіне кезекшілік қойылып, рейдтік шаралар өтіп тұрады. Бұл аяда да, іс-шарада да стихиялық тұрақтар мынау заңсыз тасымалдау жұмыстарын жүргізуде барлық біздің 10 ауданымызда да іс-шаралар бекітіліп, жүзеге асырылуда. Түркістан облысынан қазір қатынап жатқандар, Қызылордаға қатынап жатқандардың осыларды осы жолаушылар тасымалында бір жетінен осы үлкен жолдың бойында болғандықтан сонда қамтып кетіп жатырмыз. Соңғы уақытта облыс аумағында жолда жарақат алғандар саны 9,5%-ке көбейген. Сондықтан жол апаттарының алдын алу жұмыстары қатаң бақылауда. Екі күндік тексеріс кезінде 600 әкімшілік хаттама толтырылып, 300-ден астам жүргізуші жылдамдықты асырған үшін жауапқа тартылды. Сәбит Әлдебай, Ғани Айдарқұлов, Қазақстан ұлттық арнасы, Жамбыл облысы.